Сәлем, сәлем. Эфирде El News, тізгінде Азамат Сағат. О, жігіттер айлық түсті. Бүгін ақ жарат тастаймыз ғой. Так, айлығым түсті, енді қарыздан бәрінен құтылу керек. Так, бірінші кредит жабу керек. Ая, кредит жабу, мен сөйтіп дейміз, потом магазин, а, магазиндерге қарызмын ғой, магазин айлықтан минус сауат дейміз. Так, потом кімге қарызын? А, ломбард бар ғой, ломбардтан минус сауат дейміз. А, так, ойластыру керек. Кімнен тағы қарыз алсам болады? Таныс жағдай ма? Қаржылай сауатымыздың жоқтығынан болар, жалақымыздың мөлшері қанша болса да, әйтеуір қалтамыздың түбі тез көрінеді де кетеді. Ал қала тұрғындарынан сұрап көрейікші, тапқан табыстары өздеріне жете ме екен? Жұмыс істемеймін. Аздау негізі. Негізі аздау, иә? Иә, жетеді деп ойлаймын, айтуға болады. Менің өзім жалақым негізі қанағаттандырады, бірақ соңғы кезде жаңа күнделікті қолданатын заттардың бағасының бәрі өсіп кетті ғой. Ал енді орташа жалақын алсақ елімізде кереметтей өсті деуге келмейді. Жоқ, күн көріс өте қиын. Достаточно. Можно было больше, конечно. Жол жетпейді енді. Кредиттер бар, нелер бар, үйдің балалары өсіп жатқан нелер. Мектепке, балабақшаға төлеу керек, сондай бар. Бірақ жетеді. Болады. Бәріне бәрі жетемісің. Иә. Көңілім толады, бірақ айдың соңына дейін жетпейді. Жоқ, жетпейді мен. Ну, вообще, я в декрете, а так, когда раньше работала, то, конечно, мало было все равно. Да, конечно. Да, хватает. Жалақымыз аз, әрине, қанағаттандырмайды. Енді бүгінгі заманда қоғамда қымбатшылық та бар, барлық әртүрлі кемшіліктер де бар, сондықтан да қанағаттандырады деп ойламаймын. Хватает. Полностью. Да. Қала тұрғындарының жауабы солай. Ал ұлттық статистика бюросы өзінің ресми сайтында 2023 жылдың 1-ші 90-ында орташа жалақы қандай көрсеткіштерге жеткен туралы хабарлап. Қазақстан бойынша орташа жалақы мөлшері 340.636 теңгені құраған. Ең көп айлықты тау-кен өндіру саласындағы мамандар алады екен, яғни 766.555 теңге. Олар дәл осылай өмір сүріп жатқан болар. Отағасы шаршамаңызшы. Сіз аузыңызды ашып отырсаңыз болды. Судан шығыңыз, су. Қандай су ішесіз? Ей, жігіттер, не істеп тұрсыңдар? Жеземіз біздің золотой, айлығы оның дорогой, көрінеді ол молодой, башыңын ғажап қой. Ал қаржы және сақтандыру секторында жұмыс істейтіндер 602.114 теңге алса, ақпарат және байланыс саласындағылар 541.218 теңгеге ай сайын еңбек етеді екен. Сіздердің табыстарыңыз қанша? Энергетика саласында жасаймын, орта есеппен 300 мың. Рекламада жұмыс істеймін, 700-800 мыңдай. Около 200 тысяч в среднем. Айлық табысым 200 мың. Оны айта алмаймын. 150-дей болады. Бір айға. 100-ден қой менде. Өз еңбегіңіз дұрыс бағаланып жатыр деп ойласыз ба? Ну, өз еңбегім дұрыс бағаланады әрине, бірақ та жалақы мәселесі төмендеу. Өзімнің білімім, тәжірибемді егер де есептесек, лайық деп санаймын. Енді былайша айтқан кезде еңбек етсең ерінбей тояған тілемей дейді ғой, дұрыс па? Қалай еңбек етесің, солай табыс табасың ғой, короче говоря. Негізгі өзіңіздің еңбегіңізді қалай бағалайсыз? Мысалы, осынша сумадан осынша сума аралығында деп есептесеңіз егер. Минимум 200 ғой деп ойлаймын негізі, нормально. Білмеймін мен, бір 500 мың болса жалағым. 1 миллион 200 мыңға дейін. Сізге шұғыл түрде шетелде жұмыс істеп қайту керек секілді. Себебі сіз айтқан жалақыны тек сол жақтағылар төлей алатын көрінеді. Сөзіме дәлел болсын, дәл осы тұста ақыштағы жұмысшылардың еңбегі қаншаға бағаланатынын сонда тұратын Асқат Бегешев есімді отандасымыздан сұрап көрейікші. Сағатына среднем орташа есеппен алғанда сағатына где-то 10 доллардан басталады. Гостиницаның уборка жасайсың қонақ үйде, там нянька болу, 15 доллар олар поварлар алады, официанттар может быть алу мүмкін. Тройкада да то же самое, 150-200 долларға шейін табуға болады күніне. Жалпы айтқанда Америка құрама штатында орташа зарплата где-то 2000-3000 доллар айына примерно. Егер де андай дәрігер, адвокат, андай программист болсаңыздар, онда вообще зарплата өте жоғары.
Әрине, табысына қарай шығыны да сондай болмақ. Себебі, үлкен қаланың күнкөріс деңгейі, яғни азық-түлік тұрғын үй бағасының бізден әлдеқайда қымбат екенін ескерген жөн. Онымен қоса, мемлекет ретінде 200 жылдан астам тарихы бар ақш пен өзімізді салыстыру әлі ерте. Бірақ болар бала алысқа қарайды дегенді алға тартып, өзімше салыстырып көрейін дегенім ғой. Мәселен, ақштың орташа айлық көрсеткішімен 1 миллион долларды 19 жыл 10 айда табуға болатынын білесіз бе? Бұл деректі жалпы әлемдік өмір сүру деңгейіне бақылау жүргізетін Numbeo веб-сайтынан алдым. Ал Қазақстанның орташа айлық табысымен 1 миллион долларды табуға тура 171 жыл кетеді екен. Бұл аталмыш сайттың есептеуі бойынша. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, еліміздегі тұрғындардың орташа өмір сүруі 74 жасқа жеткен екен. Ал қалған сонда 97 жылды кімнен қарыз алсам болады? Тура 74 жаста 1 миллион долларға қол жеткізгіңіз келсе, Литва мемлекетіне барып жұмыс істеуге болады. Ал зейнет жасына дейін, яғни шамамен 58-63 жас аралығында сол ақшаға кенеліп қалған ғұмырында 1 миллион доллардың қызығын көремін десеңіз, Кипр, Мальта, Эстония, Словения сынды елдерде әрекет етіп көруге болады. Ал ең аз уақытта миллионер атану мүмкіндігін тек Швейцария бере алады екен. Ол мемлекетте 14 жыл 3 ай бар анташын таңызбен еңбектенсеңіз 1 миллион доллар қалтаңызда. Негізі қомақты ақша табу үшін жұмысқа қатты салынып, бәленбай жыл күтудің еш керегі жоқ дейді білетіндер. Себебі бәрі ойымыз бен аузымызға тәуелді екеніміз. Ана, әке, қуанышты жаңалық, мен үйленейін деп атырмын. Мына мысал балаң үйленейін деп жатыр жақында. Не дейді? Үйленейін деп атырмын. Қалай үйленейін деп жатсың сен? Солай? Е, сен басың істей ма? Е, үйде 1 грамм ақша жоқ. Сен басың істей ма? Ой, ақша. Не болды? Ақша, ақша деп. Ақша деген қолдың бір емес. Ақша жоқ. Ақша жоқ үйде. Дәл осылай ылғи жоқ дей берумен расында да табысқа жетіп байлыққа кенелу мәңгілік арман болып кететін секілді. Сондықтан қаржы кеңесшілерінің ойына бір жүгін көрейікші. Біз барлығымыз энергиядан тұрамыз. Энергиядан бөлінетін вибрациялар бар. Біз қалай вибрация бөлеміз өзімізден, сол ситуациялар тартамыз. Егер біз үнемі барлық фокусымыз жоқта, ана да жоқ, мына да жоқ, үкімет кінәлі, бізде Қазақстанда осындай өмір деп бүкіл назарымыздың барлығын осы жоқта болатын болса, біз сондай ситуацияларды, яғни сондай жағдайларды өзіме тартатын боламыз. Ал егер де бізде бәрі керемет, болашағы жақсы, мүмкіндіктер көп деп қарайтын болсақ, біз назарымызды өзгерту арқылы бізден басқаша вибрация бөлінеді. Сол кезде бізге басқаша вибрацияға сәйкес мүмкіндіктер пайда болады. Яғни бұл энергия заңдылығы. Ал 1 миллион долларды қалай және қандай салаларда табуға болады? Егер де біз бір бағытта ғана алатын болсақ, қазір мысалға осы бағытта ғана ақша көп табуға болады дейтін болсақ, ол қателік. Өйткені әр адам өзі жеке тұлға, бір-біріне ұқсамайды. Біреуге мұғалім болған ұнайды, біреуге дәрігер болған ұнайды, біреу бизнесмен айналысқан ұнатады. Яғни мен айтар едім, өзіңіздің көңіліңіз неге жатады, көңіліңізге не ұнайды, сол бағытта жұмыс жасаңыз, сол бағытта ізденіңіз, оқыңыз. Ең бастысы не үшін керек мақсат. Және оған дейін декомпозиция жасау, жаңағыдай мысалға миллион долларыма бөліп, қандай нәрсемен айналсам, не сатам, және оны қанша суммадан сатам. Соны уақытқа бөлсін, айға, жылға. Қанша табыс тапқан маңызды емес, оны қаншалықты сіз басқара аласыз, сол маңызды. Егер қолыңыздағы мысалға орташа айлық 345 мың дедіңізде, сол 345 мыңды басқара алған адам, үлкен суммамен де басқара алады. Расында, адам ойын түзесе, ала алмайтын қамалы болмаса анық. Мәселен, ақшта жүріп 1 миллион долларда 19 жыл күтудің қажеті жоқ екенін Кайли Дженнер дәлелдеп тастады. Ол небәрі 22 жасында өзінің косметикалық компаниясының 51% акциясын 600 миллион долларға сатып, әлемнің ең жаспай адамдарының қатарына қосылған. Сіздің мысалы қорыңызда 600 миллион доллар мысалы ақшалай болса, сіз жалпы соны қайда жұмсар едіңіз? Ол жоқ. Ондай етеді, ондай бәрі спид ғой. Спид ғой ондай. Тұрмыстық қажеттіліктерге? Мақты. Көп қой қажеттіліктер. Киіну, тамақ. Реклама бағытына. Өзіңіз сол? Иә, сол бағытқа. 600 миллион доллар есепшотымда болса, білім саласына жұмсар едім. Ондай ақша болса, енді Қазақстанның жартысын сатып алуға болатын шығар. Әрине, өзіміздің қажеттілігімізге болып жатса, қолда бар кезде көмектесуге әзірміз. Басқа да салаларға жұмсар едік.
мысалға балалардың болашағы, осы қоғамдағы ортаны реттеу, осы қоғамның болашақтың бір кепілі болатын заттарды тұрғызу. Қайырымдылық қорына жұмсар едім. Сосын сол кімге керек, осы балалар үйіне, сондайға, сондай салаға жұмсар едім. 2023 жылдың ең бай адам атанған Бернар Арно өзінің ақшасын қайда, қалай жұмсасам екен деп уайымдай меген осы. 74 жастағы франциялық ауқаттының бүгінгі күнгі байлығы 211 миллиард долларды құраған. Ал 2004 жылы Tesla компаниясының негізін қалап, дәл осы жылға дейін еңбектенген Илон Масктың 19 жылда тапқан табысы 180 миллиард доллар. Өзгелер секілді 19 жылда 1 миллион доллар емес, 180 миллиард доллар. Міне, адам ойына шектеу қоймаса, шексіз ғарышқа құлаш сермейтін нәтижеге қол жеткізет дегеннің нағыз дәлелі. Сол Илон Маск ғарышты тек ойымен ғана емес, іс жүзінде де бағындыруды арман еткен секілді. Өткен жылы ол Марсқа қонақ үй салып, Starship әуе кемесі арқылы жүздеген адамды алып барамын деп жар салған еді. Басында 2026 жылы Марсқа жетемін деген миллиардер енді 2029 жылы табан тірерміз деп өз ойын өзгертті. Кім білет, жоспарын жүзеге асыруға ақша жетпей қалған болар? Жоғарда мол табысқа кенелген жандардың байлығын түгендей келе, мен сәттіліктен бөлек білімді болудың маңызы зор екенін байқадым. Себебі әлемдегі ең бай адамдардың басым бөлігі мықты білім ордаларынан тәлім алған. Сондықтан бақ шаба ма, бап шаба ма деп айға қарап отырудың дым керегі жоқ. Тиісті білім алып, білікті маман атансаңыз, міндетті түрде мақсатыңызға да 1 миллион долларға да тез қол жеткізесіз. Табысыңыз көп болсын.